Қызылорда облысында да таза Қазақстан экологиялық науқаны жалпы халықтық сипатқа ие болды. Сырбойлықтар тазалық пен көгалдандыру жұмыстарын айрықша қолдап белсенді атсалысуда. Игі бастама осымен үшінші апта жалғасын тауып келеді. Жасыл аймақ апталығында өңір бойынша саябақтар, гүлзарлар, демалыс орындары абаттандырылды. Бұл жолы тазалық науқанына елдің ардақты ардагерлері де үн қосты. Атадан мал қалғанша тал қалсын деген тәмсілмен қазыналы қарттар қолына күрек алып, Қорқыт саябағын тазалап талшыбықтар отырғызды. Жастармен бірге осы ағаш егу тазалық жұмыстарын бірге жүргізіп жатырмыз. Бұл біздің жастарымызға деген ардагерлердің бағыт беруі, көрсетуі, келешек мына табиғатты қоршауға қорғауға байланысты көрсетіп жатқан жұмыстарының бір деп есептейміз. Ал аймақтың белсенді жастары үшін эконауқанның әрбір күні мереке думан. Қоршаған ортаны қоқыстан тазартып, жасыл желек егіп, әрлеп сырлау жұмыстарын жүргізіп қана қоймай, көптің көңілін аулап жүр. Еріктілер игі іске қатысушыларға балмұздақ таратып, саябақтарда бауырсақ пати ұйымдастырды. Жалпы науқан тек қалада ғана емес, ауыл аймақтарда да қолдау тауып, жер-жерде жүріп жатыр. Жалпы акция басталғалы негізі тарихи орындардан бастап, одан кейін жаңағы бізде орталық көшелердің саябақтары, сонымен қатар жаңағы мәдени орталықтардың айналасын тазалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әр тазалық акцияларында осы аудан жастары белсенді түрде қатысуда. Тазалық науқанына түрлі саланың еңбек ұжымдары да қалыс қалмай айрықша атсалысып жатыр. Мәселен, денсаулық сақтау ұйымының қызметкерлері облыстық медициналық орталықтың саябағына жаппай көшет отырғызып, келешекте жасыл желекті көбейте түспек. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.